Ассаламу алейкум баршаға. Сычуань бұршы деген естіп едіңіздер. Сычуаньның Ибин қаласында өндірілетін КАИ автомобильдері Қазақстанға ресми түрде келді. Дұрыс аталу КАИ. Бірақ автомобильді сатып алатын адам оны қалай атаса да өзі білет. Қарсы алыңыздар. КАИ брендінің флагманы X7. Ұялатын несі бар? Астыңда X7 болған керемет емес пе? Кластастар кездесуінде кейбіреулер сұрайды ғой, братан не мініп жүрсің деп. X7 дейсің, өтірік па не? Бұл сенің фишкаң, көзірің. Білмейтін адам марканың атауын қайық деп оқуы мүмкін. Жалпы X7 өз отанында Куньлун деп аталады. КАИ чередің көлеңкесінде қалып қоя беретін. Заман өзгерді, компания өсті. X7 отбасыдан бөлініп, жеке кәсібін дөңгелеткен жігітке қанатын кеңге жайды. Бірақ тамырдан қатты ажырамады. Негізгі агрегаттары аталық череден. Экстерьер мен интерьерін КАИ мамандары өз бетінше әзірлеген. Машинаның сыңары жоқ, ең жақын туысы Тиго 8. Италияның Турин қаласында орналасқан Гран Студио ательесі дизайнға жауапты. Кезінде Пининфаринаны басқарған Луи Вермерш X7-нің түргелбеті осындай болуы керек деп шешкен. Сыртқы дизайны біреуге ұнайды, біреуге ұнамайды. Меніңше балғындық бар. Оптикасы жарық диодты, радиатор торының жиегіндегі жарықтар Куньлун тауының биіктігіне меңзейді. Тіпті қос ауыз екі мұржасы фейк емес. Автомобиль дизайны саласында пицца, макарон, спагетти жақсы көретін жігіттерге тең келер ешкім жоқ екеніне тағы бір көз жеткіздік. Бас оптика бамперге енгізілген, күндізгі жүріс шырағы қапталдан қапталға дейін созылады. Марканың логотипі дәл ортада қасқайып тұр. Жалпы тұмсығы жыртқышаңды еске салады. Аспасының архитектурасы тура чередік секілді. Алдыңғы тіреуші Макферсон, артында көбі интеректер. Бірақ тыңдаңыздар, КАИ-дің дөңгелек базасы ұзын, ал дөңгелектердің ара қашықтығы кеңірек. Бұл тікелей комфортқа әсер ететін нәрсе, және образына динамика қосады. Алайда қалада абайлап жүруге тура келеді, өйткені автомобиль жалпақ. Ешқандай букмекер, ешқандай онлайн казино, менің серіктестерім адал және сапалы жұмыс істейді. Автомобильге 3D полик пен универсал чехол керек болса, Автолайфқа хабарлас. Гарантиясы бар өнімді рассрочка алуға болады. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Напа былғарысымен қапталған чехол автомобильге сән беріп, салонды қорғайды. Ыстық базарда 3D полик іздегенше Автолайфқа қоңырау шалды, кез келген модельге тапсырыс бер. Тәжірибесі мол компания қызметкері ақпаратты өңдеп, нақты сізге керек тауарды ұсынады. Рахмет, тапсырысыңыз қабылданды. Жеткізу қызметі тегін. Тауарды қараңыздар, қызу жұмыс жүріп жатыр. Қазақты жарылқайтын қазақ қана. Автолайфқа тапсырыс беріп, адал кәсібін қолдайық. Машинаны бір апта айдап не түсінгенімді білесіздер ме? Өндіруші автомобильді максималды іш пыстырмайтын қылуға тырысқан. Бірақ материалдары, вау, мынау не деген керемет деп таңғалдырмайды. Небір көлікке мініп көрін ғой. Панельдің төбесі жұмсақ, жылтыр пластик бар. Қытайлар амбиент жарықтарын аямай тыққан. Череден қымбатырақ көрінеді. 12-де 3 дюймдік саймандар панелі заманға сай. Пуш старт батырмасы қайда деп ойлайсыздар? Панельде ол жоқ. КАИ старт түймесін рөлге тығып жіберген. Осындай ерекше шешімдерді жақсы көрем. Негізгі басқару органы мына 15 дюймдық дәу монитор. Орналасу биіктігі сәтті шыққан деп ойлаймын. Ең керекті батырмалары жүргізушіге жақын, сол жақта орналасқан. Бас мәзірде автомобиль жарқырап тұр. Төменірек 3 режим, 360 камерасының түймесі, парктроник, орындық жылыту суыту батырмасы және жүк салғыш қақпағының түймесі. Оң жақта 4 виджет, радио, сұйық отын тұтыну, телефонмен байланыс және қосымшалар. Интеллектуалды функциялар парақшасында автоматты тоқтау, қауіпті ескерту, жолақта ұстау сияқты опциялардың түймесі. 360 камерасын баптауға болады. 15-20 немесе 30 шақырым жылдамдықта автоматты сөнеді. Басқару ESP-ді баптайсыз және өзіңізге комфортты жүріс стилін реттеуге болады. Салонда әрине амбиент түсін таңдауға болады. Кузов дейді. Оның ішіне кіргенде жүк салғыш қақпағының ашылу биіктігін таңдайсыз. Сәлемдесу функциясы оптиканың жарқылдауына жауап береді, оны сөндіріп тастауға да болады. Мен өмірде талай селектор джойстигін көргем. Қытайлар тағы бір қадам алға жасады. Мынау деген киборг қо?
Жүріс бағытын таңдау үшін слайдерді алға немесе артқа жылжытамыз, ал паркинг батырмасы тышқанның басында. Ыңғайсыз көрінуі мүмкін, бірақ тез үйренесің. Консольда екі телефонға орын бар, сол жақтағысы смартфонды қуаттайды. Екі стақан қойғыштың арасындағы КАИ жазуы үнемі жан тұрады. Қараңыздар, жүксалғыш қақпағының түймесі, таудан түсу көмекшісі, 360 камерасының батырмасы және автохолд. Осы функция маған қатты жетіспейді. Аха, жүргізуші жоспарлаған траекторияға бағыну мінезі 8-дікпен бірдей. Рөлдің кері байланысында синтетика сезіледі. Тіпті 20 дюймдық дисклермен КАИ X7 жұмсақ. Тек қана шұңғырдың алдында тежеуішті лақтыруға тура келеді, әйтпесе салқ еткізгенде селкете түсесің. Жеке капоттың астында ешқандай сюрприз жоқ. Екі вариант. Черидің 186 ат күшіне қуатталған 1.6-сы, тура сондай 8 Pro-да тұр. Немесе мынау сияқты SQRF 4G индексті 2 литрлі турбо. X7-те бар. Отын бүркі системасы тікелей, ал трансмиссиясы 2 дымқыл ілінісуі бар робот. Қытай классикасы бір сөзбен. Өндірушінің айтуынша шанақтың қатаңдығы мықты. Күшті құрылымның жартысынан көбі жоғары сұрыпты болаттан жасалған. Өткенде диагональ ілмекке шығардым, есіктері спокойно жабылып тұр. Ең бастысы коррозиямен проблема болмаса екен деп тілеймін. Бірақ панельдері цинкталған, автомобильді сатып аларда дилер гарантия береді. Ал енді салондағы айқын минустарын тізіп шығайын. Тізеңіз үнемі мына пластикке соғылады. Монитордан төменірек орналасқан батырмалардың түгелі сенсорлы. Ыңғайсыз, тіпті авария батырмасы. Ой, әкең соны физикалық түрінде қалдырсаңдаршы. Ең болмаса мына драйв модтың жанында орналастырсаңдар керемет болушы еді. Екінші қатарда орын вагон, вагон плацкарт, үйткені диваны қысқа. Жас дермантин былғарысы перфорацияланған. Қараңыздаршы, аяққа қанша орын бар. Панорамалы шатыр кеңістікті арттырады. Екі USB Type-A көріп тұрмын, ұсақ түйекке орын бар. Стақан қойғыш және шынтақ тіреуіш. Үшінші қатарды көрейік. Үшінші қатар орындығы тапчан сияқты түп түзі екен. Керемет ыңғайыл деп айта алмаймын. Әйтеуір екі бала сият, соғанда рахмет. Жүксалғыш қақпағы электрожетекті. Үшінші қатар орындықтарын көтермегенде сыйымдылығы 650 литрден асады. Саяхаттағанда жүк заттарды салуға ыңғайыл деген сөз ғой. Машинаға жақындап алыстағанда автоматты ашылып, жабылып, сәлем беріп кетіп бара жатсаң, панорамалы шатырдың пердесін жабады. Жо, маған бұндай керек емес. Жағымпаздықтың иісі шығады. Көлік иесі автомобиль не істейтінін өзі шешуі керек. 238 арғымақ деген тамаша. Сезіледі, сезіледі. Үрлеген кезде деп Марсқа апаруға дайын. 5 жыл немесе 150 мың шақырым гарантия. Қазекем минивэн тектес ірі кроссоверді баяғыдан жақсы көреді. 14 миллионға 7 орындық динамикалы стильді кроссовер. Ойландыратын вариант. Бір нюанс, тек қана моно жетек, бірақ статистикаға сүйенсек, былтыр сатылған Cherry Tiggo 8-діктің 4-тен бірі ғана толық жетекті, яғни X7-ге АВД қажетті емес. Бағасы 12 миллион теңгеден басталады, 2 литр турбомен 5 орындық нұсқасы 14 миллион, ал 7 орындық версиясы 14 миллион 200 мың теңге. Таңдау жасайтын өзіңіз, ал менің жұмысым тәш тайғылып видео түсіріп техниканы таныстыру. Амандықта жүздескенше.